Сәлем баршаңызға, сіздермен Сандыгүл. Бүгін сіздерге үй жағдайында өте оңай жасалатын, үйдегі бар заттардан жасалатын торттың рецептін бөлісетін боламын. Дәмі енді өте ерекше болып шығады. Сіздер міндетті түрде жасап көріңіздер. Осы видеоны толық соңына дейін көріңіздер. Ең алдымен осындай ыдысымызға 2 жұмыртқаны жарып салатын боламыз ішіне, және де 1 кесе секеріміз салып, жақсылап барлығын араластыратын боламыз. Араластыру барысында бізде осы массамыз ақшыл түсте пайда болу керек, яғни секеріміз толық еру керек. Міне көріп тұрғандарыңыздай осындай болады. Одан кейін осындай 1 кесе айранымызды құйып жібереміз, және де ас қасықпен 3 сұйық майымызды құятын боламыз. Міне құйып болғаннан кейін тағы да жақсылап барлығын араластырып алатын боламыз. Міне араластырып болғаннан кейін ендігі кезекте қазір біз ішіне қосатын қамырын, яғни ұнын дайындайтын боламыз. Яғни осындай біз ыдысымызға міне көріп тұрғандарыңыздай 1 кесе ұнымызды саламыз, және де үстіне осындай шай қасықпен ас содамызды саламыз. Одан кейін осындай үлкен ас қасықпен какаомызды қосатын боламыз. 2 ас қасықпен какао қосатын боламыз. Міне какаомызды қосты. Енді осылай енді жақсылап барлығын араластырамыз. Толық араластыру керек, қоңыр цвет пайда болу керек. Араластырып болғаннан кейін мынаға дайындап қойған міне начинканың үстіне мынаға ұнымызды жайлап барлығын қосатын боламыз. Барлығын қосып, тағы да жақсылап араластыратын боламыз. Сол кезде бізде осындай масса пайда болады. Міне көріп тұрғандарыңызда қатты сұйық та емес, қатты қою да емес, осындай масса болады. Міне көріп тұрғандарыңыздай осымызды табамызға салып, жақсылап орналастырамыз. Табамызды майлап аламыз, және де осы аралықта сіздер пештеріңізді қосып қойыңыздар, арнайы, яғни ысып тұру керек. Одан кейін 180 градус температурада 30-35 минутқа пісіріп алатын боламыз. Ендігі кезекте крем дайындаймыз. Креміне вареный сгущенканы 1 банкасын барын толық қостым, және де осындай ас қасықпен қаймақ қостым. Кез келген қаймақ қосыла беруге болады. Пайызына байланысты емес, қоса берсеңіздер болады. Себебі сізде вареный сгущенкаңыз қою болса, онда ешқандай сұйық ешқандай болмайды. Ендігі кезекте тағы да жақсылап араластырып алатын боламыз. Міне жақсылап араласты барлығы. Достар, менің каналымда басқа да өте оңай жасалатын торттың рецепттері, тағамдардың рецепттері бар. Көрсеңіздер болады, каналыма тіркеліп қараңыздар. Ендігі кезекте міне менде тестім уже пісті, осындай күшті көтеріліп пісті. Ендігі кезекте осы суығаннан толық ортасын осылай кесіп алатын боламыз. Міне кесіп алдым. Ендігі кезекте осы үсті түңкпеген жерлерін осылай пышақтың көмегімен алып тастайтын боламыз. Оны біз лақтырмаймыз, уайымдамаңыздар, оны біз бетіне әсемдеуге пайдаланатын боламыз. Міне ендігі кезекте ортаңғы жолында тағы да мен ішін тазартып алып тастадым, тегіс қылып. Міне алып тастағаннан кейін кремді жағатын боламын. Міне крем массасы осындай, міне күшті болып шығады. Осы креммен жасап көріңіз, дәмі енді керемет, сөзсіз дәмді болады. Осы үстін қойып, қалған кремді үстіне жағып, жан-жақтарына құйып шығасыздар. Міне қасықпен ары қарай жан-жағына, 2 жағына осылай барлығын жағып шығатын боласыздар. Манағы бізде қалған немізді, тестімізді, қамырды блендерден өткізіп, осылай бетіне әсемдеуге жасап алыңыздар. Міне осылай бетіне әсемдедім, жан-жақтарын тағы осылай қойып шықтым. Қалатын екен 1 сағатқа, жарты сағатқа қойып шығыңыздар. Міне бізде уже тортымыз дайын. Жасап көріңіздер, өте дәмді болып шығады. Отбасыларыңызға міндетті түрде ұнайтын болады. Өте тез жасалады, және де құрамы өте оңай. Сіздермен Сандыгүл. Және де сұрақтарыңыз болса комментария қалдырыңыздар, міндетті түрде жауап беретін боламын. Жасасаңыздар комментарияға міндетті түрде бөлісіп кетіңіздер, қалай шыққанын. Рахмет, сау болыңыздар.